Не үшін күлесің? Неге мәз болып күлесің? Қатыныңның шашы мынандай, бір тиын ақыл жоқ, тахараты жоқ, қолını қып-қызыл қылып маймылға ұқсап бояп алған. Бейшара жуынуды да білмейді, жуынғанда денесіне су да сіңбейді, денесі нас, оңырғанда білмейді. Ашын жалтырап қалтырап жүрсе болды. Неге көбірек күлесің? Жасың 40-қа келді, әлі намаз не екенін білмейсің. Жасың 50-ге келді, әлі Құран оқуды білмейсің. Неменеге күлесің? Қай жерің ашылуына күлесің? Тойлауды білесің, қабірге келіп жылауды білмейсің. Бірақ біліп қояйық, біз мына жер үстінде өмір сүруімізден көре жердің астында өмір сүруіміз көбірек біздің. Біз мына дүниеде жүз болса 60-70 жыл жатамыз. Ана қабірлерді қараңыз, тегістеліп кетті. 100 жыл болған бар, 200 жыл болған жыл болған бар, 500 жыл жатқандар бар. Жатыр, ертең біз де жатамыз. Аз ғана мына дүние